бір ұрлықшы машина ұрлап ұсталған ғой. Сөйтсе милициялар терге батыр дейді, сен атаңа нәлет ұры, біреудің машинасына ұрлап, мен көтерсің деген ғой жаңа. Сөйтсе ұрлықшы айтады дейді, молланың сыртында тұр екен, егіз өліп қалған шығар деп айдап кеттім деп. Оның кескін келбетінен бұрын халыққа дауысы мен анекдоттары танылды. Бала күннен әзілге жақын болған әзілқой, студенттік шағында анекдоттарының басын жинап, үнтаспа шығаруды ұйғарады. Сөйтіп дауыс жазып, енді үнтаспам жарыққа шығады деп жүргенде, студия орталығындағылар анекдоттарын ұялы телефон арқылы елге таратып жіберген. 5 минут тыңдай деп, студияда келгендер көреді ғой, қызығып, жоқ, таратпаймын, таратпаймын деп, алып бүкіл Қазақстанға таратылып кетті. Ол жерде енді дискке менің түрімде жоқ, суретімде жоқ. Былайша айтқанда пиратский тарап кетті да. Соның анекдоттың бәрі хит болды. Бірақ оның кім айтатынын білмейді. Барлығын артын айтқан кезде жаңағы Бауыржан Тұрабаев деп із қалдырып отырдым. Содан кейін барып халық айтады, бұны білесің ба кім айтатынын деп бір біріне айтады. Білемін, кім? Бауыржан Тұрабаев айтады. Ал бірақ Бауыржан Тұрабаевтың кім екенін ешкім білмейді, ол мен. Иә, сіз осыдан 10 жылдай бұрын ұялы телефон арқылы тыңдап, өміріңізді ұзартқан анекдоттардың иесі осы кісі. Ал енді Бауыржанның әзілін ұялы телефон арқылы емес, өз аузынан естіп көрелік. Былтыр Грецияның Паук деген командасымен біздің Қазақстанның Шахтер командасы ойнады Қарағандының. Қыста 40 градус суық Астана аренасында. Соны біздің Қазақстан Пауктан Шахтер 2-0 ұтылып отыр. Екінші тайм жалғыз қазақ Мақсат Байжанов шықты да заменге. Сөйтті да енді Мақсаттан журналистер сұрап жатыр да, Мақсат 2-0 ұтылып жатырмыз, енді сен заменге гол салу үшін шықтың ба десе, жоқ ой, отыра беріп қатып қалдым дейді. Әзілге жақын жанның анекдоттары өмірдегі актуалды тақырыптардан туған. Алматыда не тақырып? Былайша айтқанда көшіп жүрген біздің қарагөз балдар, қыздар көп қой, олар пәтерде жүр. Бір жағынан да енді өзі кезеңімен ғой, бірден саған бір үйді біреу бере салмайды ғой, еңбек етуіміз керек біз. Сол сияқты Алматыда осындай той болып жатқан бір жерде, сөйтсе күйеуі жақсы отырса әйелі қоймайды дейді, үйге қайтайықшы, үйге қайтайықшы деп. Сөйтсе күйеуі айтады дейді, тыныш отыршы, Алматыда үйі бар адам ұсамайды. Бір жігіт келіпті да, бір үйдің звоногын басып тұр дейді, сақал мұрты өсіп кеткен, военный киім киіп алған дейді жаңағы. Сөйтіп бір әйел ашыпты, ашса ана сақал мұрты бар, военный киім алған, кімсіз кім керек деген ғой. Қалай кім керек? Мен сенің күйеуіңмін депті. Сөйтсе ана әйел, қалай мен күйеуім? Мен күйеуім жоқ деп жаңағы. Мен 10 жыл бұрын армияға кетіп едім ғой, күйеуіңмін десең. Әйел айт, 10 жыл бұрын армияға кетсең, 10 жылдан бері қаяқта жүрсің деген ғой. Сөйтсе анау айтады дейді, қаяққа көшіп кеткенсіңдер деп.